айдын аршанына келген ару. Жалт етіп қараған емге дәру шіркі. Бұл ән жарыққа шыққанда халық жаңа туындыны жылы қабылдады. Әнді сахнаға Сәкен Қалымов алып шықты. Әннің әуені мен сөзін жазған белгілі ақын Тынышбай Рақымов. Алтайдың ар жағынан келген ару әні талантты әнші Сәкен Қалымовтың өнерге деген жолын ашты. Алашым шалқып өлсе, алдымда ұзақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды. Нұрлан Өнербаевтың орындауындағы «Анашым әнін білмейтін қазақ жоқ». Иә, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Қазір бұл ән қазақ музыкасының алтын қорындағы әннің бірі. Біз дәуірдің мөлдіреген аспан едік, бәрімізде өмір жолын бастап едік. Армандастар қайда, абзал достар қайда, замандастар қарлығаштар қайда екен. 90-шы жылдарда қазақ эстрадасының дамуына әнші Құдайберген Бегіш те өз үлесін қосты. Сол кездегі 90-шы жылдардағы хит әндеріңіз, трендтегі әндеріңіз қандай еді? 90-шы жылдардың басында осы «Тамаша» деген бір ғана телехабар болды. Сол «Тамашаға армандастар» деген әнді жаздым. Біз дәуірдің мөлдіреген аспан едік деп, сол кезде бұл патриоттық рух жастарға беретін тамаша әндер болды. Сол кездегі жас жігіттер мен қыздарда үлкен бір ой болатын, өзіміздің патриоттық, өзіміз егеменді ел боламыз. Мен ойладым сүйіктім, ақша жүзім албыртып, от жалын боп күйіп тұр. 90-шы жылдарда көпшіліктің сүйікті тобы атанған АБК тобы. Қазір топтың экс-мүшелері жеке орындаушы ретінде ән айтып жүр. Сонау 1990-шы жылдарда қазақ эстрадасына өз үлесін қосқан өнер иелерінің хит әндері бүгінде тарихта алтын әріппен жазылған. Десе де, сол кезеңдегі хит әндерді бүгінгі жастар да сүйіп тыңдайды. Себебі, құлақтың құрышын қандыратын әуеннің ғұмыры қашан да ұзақ болатыны анық.